Рахмет, Астана. Бүгін Digital Алматы форумының алаңынан көшпелі сұхбат алаңын ұйымдастырып шыққалы отырмыз. Дәл қазір менің қасымда қытайлық TUS Holding компаниясының аға басқарушысы және ғылыми парк инновация жөніндегі халықаралық қауымдастығының президенті Herbert Ongbo Chen мырза. Mr. Chen, thank you so Chen much Mirza. For being with us today. Бізбен болғаныңыз үшін үлкен рахмет. Маған question would be бұл жерде ұнап жатады. Бірінші сұрағым, сіз қандай компанияның өкілісіз? Және де сіз бұнда белгілі бір мақсатпен келген сияқтысыз, иә? Сол мақсатыңызбен бөлісе аласыздар ма? Иә, рахмет. Барлықтарыңызға сәлем. Осында болуға қуаныштымын. Мен есімім Herbert Chen. Мен Чинхуа университетінен келген болатынмын. Бізде ғылыми парк бар. Бұл ғылыми парк өте үлкен, Қытайдағы ең үлкен ғылыми парктың бірі. Бізде 1000-нан аса компания бар. Бізде 35 мыңнан адам жұмыс істейді. Және де мен бұл ғылыми паркта 20 жылдан астам жұмыс істеп жатырмын. Осында болуыма өте қуаныштымын. What goal, what agreement are you looking for? Сіз қандай келісім шарттарды келісім шарттарға жетуге мақсаттысыз? Әрбір ел, әрбір мемлекет тұрақты даму мақсаттарымен айналысуда. Және де оның ең басты қозғаушы күші компаниялар болып табылады. Жоғары технологиялы технологиялар, төменгі деңгейлі стартап компаниялар да болуы мүмкін. Және де компаниялар өскен кезде олар көптеген қиындықтармен кездеседі. Және де ол өте қиын жол. Оларда маркетингтік қиындықтар болуы мүмкін. Технология қиындықтар болуы мүмкін. Сондықтан компаниялардың дамуы өте төмен. Қытайда ол мысалы 5%-дан төмен. Бізде мысалы 100 стартаптың ішінде тек қана 5-еуі немесе 6-уы ғана ары қарай дамиды. Сондықтан ғылыми парк бұл белгілі бір инкубатор болып табылады. Олар сол компанияларға көмектесетін платформалар болып табылады. Сол үшін біз көптеген кішігірім компанияларға көптеген қиындықтарды бастан кешіруге, белгілі бір қиындықтармен күресуге, жетістікке жетуге көмектесеміз. Бұл өте маңызды. Бұл тек қана Қытай үшін ғана емес, сонымен қаса басқа елдер үшін де маңызды болып табылады. Сондықтан біз бұл ғылыми паркты тек қана Қытайда ғана емес, басқа да елдерге ашқымыз келеді. Мысалы, бізде Ұлыбританияда ғылыми парк бар, Малайзияда бар, Үндістанда бар, Таиландта бар, Мысырда бар, бізде көптеген бөлімдеріміз әлемде бар. Және де ғылыми парк үшін бір-бірімен байланысу өте маңызды. Сол кезде компаниялар өте тез дамиды. Яғни сіз Қазақстанмен келісімшартқа қол қоюға келдіңіз, дұрыс па? Иә. Біз бірге қандай жобаларды жасай аламыз? Мен ойымша, Алматы және де Қазақстан өте жалпы үлкен мемлекет. Қытайда Алматы жайлы өте көп адамдар біледі, Қазақстан жайлы өте көп біледі. Сондықтан біз байланыс орнатуға келдік, ынтымақтастық орнатуға келдік. Тек бүгін ғана емес. Оның алдында да Астанада да келісімшартқа қол жеткізген болатынбыз. Астана Хаб мысалы. Біз енді бірге жұмыс жасаймыз, идеялармен бөлісеміз. Және де олар Қытайға өздерінің жұмыскерлерін біздің ғылыми паркте жұмыс істеуге жіберген болатын. Біз өзімізді ойларымызбен бөлістік, тәжірибемен бөлістік. Және де біз жалпы ынтымақтастықты 5-6 жыл бұрын бастаған болатынбыз. Және де біз осында Алматыға келіп жатырмыз. Және біз осы бүгін түстен кейін белгілі бір келісімшартқа қол қоямыз. Және де қайтадан идея бөлісу үшін, компанияның тәжірибесімен бөлісу үшін қол қоюға келдік. Және де мүмкін бірнеше жылдан кейін Алматыда да ғылыми парк ашатын болатынбыз. Бұл ынтымақтастық адамдардың өміріне қалайша әсер етеді? Қытайдағы адамдарға және де Қазақстандағы адамдарға да. Кез келген адамға жұмыс қажет. Және де бұл жұмысты кім береді? Компаниялар береді. Көбірек компаниялар болса, көбірек жұмыс орындары да болады. Компанияларыңыз жақсы, сәтті болса, жұмыстар да жақсы болады. Осында біз
Алматыда өте жақсы компания құру үшін келісім шартқа қол қоямыз. Ол компания үлкен жетістіктерге жету қажет. Ол үшін бізге көптеген жобалар жасау қажет. Және де адамдарға біз одан да жақсы жұмыстар ұсына аламыз. Және де сол кезде адамдардың да өмірмен қанағаттану артады. Қазақстанның үкіметіне, Қазақстан азаматтарына айтарыңыз бар ма? Иә. Біз Қытайда реформаларға 40 жылдан бері дайын болып келеміз. Және де қытайлықтар өзгерістерге дайын. Яғни 40 жыл бұрын біз машиналы туралы армандай алмайтынбыз. Яғни электрлі машиналы жайлы. Ал қазір бұл біздің күнделікті өміріміз. Яғни біз өмірлік стандарттарымызды арттырамыз. Және де біз бұны барлығын кеңейтуіміз қажет. Біз әрекет жасауымыз қажет, тек қана әңгіме құруымыз ғана емес. Сондықтан болашақта біз адамдармен ынтымақтаса отырып, Қазақстан азаматтарымен жұмыс істей отырып, әрекеттерге бірге жетіп, сәтті оқиғаларға да қол жеткіземіз деп ойлаймыз. Үлкен рахмет, Чен Мырза. Иә, маған да өте ұнады, сізге де рахмет. Мен естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің Digital Алматы алаңындағы көшпелі студияда сұхбат берген Херберт Чен Мырза, Қытайдағы ТУС ірі халықаралық компаниясының аға басқарушысы. Келесі эфирде жүздескенше.